Қайырлы күн, достар, қалайсыздар? Қыздар сабақтан алып шықтық. Даланың аяз деген прям енді мощный болып тұр ғой. Бағана обедте мен сабаққа апарып тастағанда, сағат 1-дің кезінде дала жып жылы, күшті ғой, күн шығып. Соны бала шағаны алып шықсам, ойнайық деп, Ертоғанды бәрін алып шыққан ғой. Дала аяздатып кетіпті, бетім бір тоқ ғой. Дочалар папасымен қар атысып ойнап жүр мына жақта. Мына жерде мектептің жанында қар бар екен, соған атысып ойнайықшы деп. Ақырында қалқама. Дала аяз, кәдімгі аяз көтеріліп кетті. Так что екеуі яма жоқ па дейді, сосын жоқ десең, тәт жейтін зат тәтті ол деп алдайды да, қар лақтыратын тауып алыпты. Көз ұйықтап қалды. Біраз ойнадық далада, қыздармен алыстық. Мына жақта жүр ғой, ена көрінбей қалды ғой. Вообще, мына жерде жүр. Кеттік енді, қайтайық, жүріңдер. Даланың аязы мощный болып тұр енді, ужас, күшті аяз болып тұр далада. Қар атыстық, күрестік, в общем, күшті ойнап алдық қыздармен. Кеше маған осындай керемет бір сыйлық келді, сіздерге де көрсеткім келіп тұр. Күшті, маған өзіме ұнады. Осындай каракти, қазір хит болып жатқан каракти келді. И осындай набор. Мынаны қарасаңыздаршы, ой, қандай әдемі! Мынау Меккеден келген хадия маған. Қазір ашып алайын. Туысқанымыз алып келді, құдашам алып келді. Тәспихі бар ішінде, электронный брошкасы. Қараңыздаршы, қалай әдемі жалт жұлт етіп, күшті болып тұр, керемет мынау. И осындай миск бар ішінде. Мынаның иісін айта алмаймын енді, сондай бір күшті иіс екен. Дочалар жағып алды уже, өзім де жағып алдым. И осындай брелок. Мынаны міндетті түрде мен кілтіме тағып аламын. Әдемі, қараңызшы, күшті. И осындай обычный тәспихі бар ішінде. Әдемі екен мынау. Мынау енді салмағы әжептәуір, прям ауыр екен. Әдемі. Өзім кәдімгі мәз болып қалдым да негізі ше. Осындай неожиданный сыйлықтарды жаным жақсы көреді өзім. Так, и сосын осы шайға деп, осы шаймен ішесің, карактимен деп, осындай шоколады бар, тамаша шоколады бар. Қмдбсы кәдімгі эмблемасымен. Прям ұнап қалды мынау енді бар ғой. Қайырлы кеш, қалдарыңыз қалай, не істеп жатсыздар? Біз Фатишоннан сәлем. Фати екеуміз вафли пісірейік деп жатырмыз. Фатиха осылай бүгін боянып алған, тырнағы бәрін бояп алыпты. И мен ешқандай бояусыз, ештеңесіз вафли пісіргелі жатырмыз. Фатикош отыр, тосып отыр. И мен нені, вафельницаны қыздырып қойдым. Қазір жаңа қостым. Осылай тестосын араластырып қойдым, осындай қылдырып, в общем. Сосын еще мен мына жерде бауырсақ илеп қойдым. Так, мынаны алып тастайын. Мына жерде бауырсақ илеп қойдым. Қазір бауырсағым көтерілсін. Дочалардың сұрауы бойынша бүгін вафли мен бауырсақ. Өзі бояныпты, көзінің бәрін күшті қылып. Кішкене көрінбей. Фиолетовый көрініп тұр, видеода көрініп тұр бәрі. Күшті, жып жылтыр болып жылтырап тұрсын, әдемі болып, күшті болып. Осылай үйдеміз. Кәусар ар жақта өзінің, как всегда, қағаздарын қиып, бірдеме бірдеме жасап жатыр. Иә. Кәусар тайдікі мына жақта. Уай, вай, мусор сосын таста, жарай ма, орын орнына. Өзі жасап жатыр, осындай киім қиып жасап жатыр, жүрек, в общем, өзі ұсақ түйектер жасап жатыр. Не жасап жатырсыздар? Біз бауырсақ пісіріп жатырмыз, сосын вафли пісірейік деп жатырмыз. Келесің ба қасымызға? Иә. Келмейсің ба? Келемін. Давай, күтеміз сені. Жасап алайын. Мынаны жасап таста, мынаны қидалап тастапты уже. Жасап таста, в общем, сосын кел біздің қасымызға, жарай ма? Мусорыңды бәрін жинап кет, в общем. Так, біреу пісіріп алдық, и біреуі кетті, екіншісі. Ай, ыстығын, ыстығын. Хоп деп қойып қояйық. Ма, Фатико, қоясың ба? Иә. Ал, ұста. Бақ. Тиіп қалма. Аха, хоп, жетеді осы. Сен жаппай ақ қойма, ыстық екен. Дейді. Деп. Сосын мына мен алайыншы. Мына ыстық. Ыстық па, байқа, жүре ме? Иә. Міне, күшті трубочкалар. Шай ішеміз осымен. Трубочка. Трубочка деген дейін. Вафли, трубочка. Ай, ыстық. Ыстық, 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 жей ғой. Ыстық. Осындай күшті, күшті, күшті вафлилар шықты. Шай ішеміз қазір күштілеп. Алла. Біреуін жедім ғой. Жей ғой, маусым. Ыстық. Тамаша, тамаша десейші, Фатих. Тәтті. Дәмді ма? Біздің дочалар. Ой, соткамға қаждады. Дочалар жақсы көреді осындай. Булочка, вафли, пирожки, самса. Выпечка почти күнде бізде. Фатикош алып көремін дейді өзі. Иә. Так, ұста, ыстық, байқа. Ыстық, ұста, қымай. Опа, ой. Мен бүктейші. Жоқ, ол ыстық, доча, сен бүктей алмайсың. Ай, өзің ұстап қойшы бүйтіп. Ыстық, күйіп тұр. Күшті шай болады қазір бізде, иә? Шай ішеміз қазір осымен отырып. Достар, біз әрі қарай вафлимізді, бауырсағымызды пісіріп алайық. Ал сіздер болсаңыздар, бізге подписка жасап, лайк басып, комментарийді жазыңыздар. Ханым, біздің каналға қош келдіңіз. Кәусар өз жұмысын бітіріп бізге келді. Енді Кәусар құямын дейді. Так, кашонға берейін. Мә, ұста. Аха, құя ғой. Хоп, болды, жетеді. Үлкен болып кетеді, әйтпесе мынаны жаба алмайсың, ол ыстық. Сөйтіп Кәусар қосылды біздің арнамызға. Қандай айтасыз, әңгіме айтасыз ба, айтпайсыз ба? Не айтуға келдіңіз? Қазір піссін, сосын сен де аласың, иә? Кәні, сенің тырнағың. Кәні, қозғалтпай көрсет. Кешегі жабыстырған тырнақтарын быт быт жұлып тастапты бұл екеуі. Иә. Иә, тістеп, тістеп, Кәусар деген тістеп, тістеп, быт шығарып тастапты. Ал Кәусар, сен аласың ба енді? Иә. Ма, ұста. Ыстық, күйіп қалма. Оп. Мынаның үстіне таста. Опа! Мама, Мен тез, тез. алайсың. Орай алмайсың, күйіп қаласың. А, ыстығын-ай, ыстығын-ай. Ыстығын-ай. Достар, сіздер вафли жақсы көресіздер ма? Ай, мен қырқып қазір. А, сіздер үйде пісіресіздер ма, пісірмейсіздер ма? Жазып кетіңіздер комментарийға, бізге тіркеліп кетіңіздер, достар. Ал біз осы жерден видеомызды аяқтайық. Әрі қарай мынаның бәрін пісіруім керек, өйткені мен Ертуған тұрып алды, еще мына жақта жүр. В общем, осылайынан. Бізге тіркелмегендер тіркеліп, лайк басып, комментарийді жазыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.